2011 жылы шілдеде Елорданың тәуелсіздік сарайында 2-ші халықаралық Тау-кен металлургиялық конгресі өз жұмысын бастады. Инновация арқылы көшбасшылыққа ұранымен басталған конгреске әлемнен 1500-ге жуық қатысушы келді. Осыдан 15 жыл бұрын 4-ші шілдеде Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев Астанада жетім балаларға арналған 300 орынды мамандандырылған кәсіби техникалық лицейді ашты. В 2000-ші жылы Атырау қаласында қазақ халқының ұлы күйшісі, композитор, дүлділ домбырашы, қазақтың аспаптық музыкасының классигі Құрманғазы Сығырбайұлының ескерткіші ашылды. В 1790 жылы 4-ші шілдеде Джордж Эверест дүниеге келді. Ағылшын географы әрі геодезисі Эверестің атымен әлемнің ең биік шыңы аталған. Осыдан 12 жыл бұрын 19-ші Грушин атындағы авторлық ән фестивалі өз жұмысын бастады. Айтулы шарада 140 мың адам бас қосты.